Сәлем, достар! Бүгін біз көршімнің мазасын алу бірінші сезон 3 пен төртінші сериясын түсіретін боламыз, бөлімі. Ал кеттік. Бүгін не бар екен, көрейік. Ара бар. Арамен не істейміз, қазір алдағы уақытта көретін боламыз. Туалетте не бар? Бумага бар, иә, бумаганы аламыз. Сосын бер жақта не бар екен? Не бұл, дәрі ме, не? Көре жатамыз. Бумаганы қазір туалетке сепсек, әдеттегідей үстіне көтерілген. Ана қасына қарап отырсаңыздар, не, пиво ма, арақ па ішеді ау деймін, иә. Ал біз оған дәрі араластырамыз, иә, негізі дәрі араластырамыз ау деймін, қазір көретін боламыз. Жұмыртқаны бірінші микроволновкаге істейік. Микроволновка деп тұр екен. Аха. Дәріні істеп көрейік, иә, дұрыс екен. Сонымен, достар, келе жатыр, астыға түсіп кетейік. Барып микроволновкаға ашуланып жатыр, көрдіңіздер ме? Мына шкафты көрдіңіздер ме? Өте әдемі. Тығылып қалуға да, келе жатқан кезде ұсталып қалмауымыз керек. Үш жанымыз болады, сол үш жанын үшеуде кетсе, ұтыламыз яғни. Ал енді ол креслоға бара жатыр тағы. Біз үстіге көтерілейік енді. Что бұл? Жүгірді, туалетке қарай жүгірді ол. Кәне, көрейік, не істейміз бұл жақта? Араны не істейміз? О, креслоны істейді екенбіз, иә. Креслоға басып көрейін. Арамен креслоны кесіп кеткенбіз, өте жақсы. Телевизор көріп алып, телевизорды да бүлдіріп кететін шығармыз. Басып істедік, мінекей. Екеу, екі миссиямыз қалды. Екі миссияны қазір күтіп көретін боламыз. Ұсталып қалмауымыз керек. Мінекей, астыға түсіп бара жатырмық. Ой, ерте түсіп қойдық қой, ұсталып қалдық, ұсталып қалдық. Екі жанымыз қалды енді. Негізі ұсталмауға тырысуымыз керек, әйтпесе ұпайымыз да шегеретін болады. Кәне, кеттік, астыға енді түсеміз. Бағана асығыс жүріп, сөйтіп істеп алдық. Кәнекей, ол бара жатыр, теледидарын көреді қазір. Мінекей, ашуландырды оны. Осылай ашуландыра беруіміз керек қой. Келесі серияларында да, келесі бөлімдерінде де өте қатты ашуландыратын боламыз. Әлі бұл сыртқа шығатыны бар, сыртқа бүлдіретін нәрселеріміз бар әлі. Соның барлығын, шытырман оқиғаларымыз көп болады әлі. Так, мінекей, достар, үшінші бөліміміз осымен тәмам. Төртінші бөлімді бастайық. Ал кеттік. Төртінші бөлімді біз келе жатырық. Үш пен төртті біріктіре салдым ұзақ болу үшін. Кішкене көріп алайық. Бұл жақта әдеттегідей карандаш, онымен қазір сурет салып шығамыз. Бумага бар мына жақта, иә. Мына жақта не бар, көрейік, көрейік. Ештеңе жоқ екен. Мына жақта хат па, бірдеңке келеді екен. Сол хатқа да бір байланысты бірдеңке істейтін шығармыз меніңше, иә. Аха, бумагамен, кәнекей, көрейік. Бумаганы істеп, туалетке істеп тастадық бумаганы. Төбеге көтерілейік. Төбеде, бұл жақта не бар? Бұл жақта ештеңе жоқ сияқты. А, мынаны, бомбаны ана ішіне қоямыз, иә. Аха, бомбаны. Холодильникте не бар? Жұмыртқа. Жұмыртқаны біз микроволновкаға істеуіміз керек, бірақ келіп қалды. Ұсталып қалмауымыз керек, достар, оған. Көрейік, кәнекей, мына көрейік. Неге жарылды, көрдіңіздер ме? Осылай ашуландыра беруіміз керек бәрін. Ізбе істесеңіздер, өте керемет. Келіп қалды, келіп қалды, тығылып қалайық. Айттым ғой, ана шкаф өте керекті зат осылай тығылып қалуға. Әйтпесе ұсталып қалсақ, ол бір жағынан көзіміз көгеріп, сондай қылып қалады уже. Көрейік, бұл жаққа біз, мінекей, ана тышқан аулайтын қойып қойдық, ашып жатып қолын қыстырып қалу үшін. Енді бізде не қалды? Бізде әлі мына үстінде, көріп отырсыздар ғой, сары, сол біздің миссияларымыз. Бір миссия ғана орындалды қазірше. Аха, сонымен, достар, мінекей, көрдіңіздер ме, бұл не істейді, не әрекет жасайды, соған байланысты біз істеп отыруымыз керек болады. Яғни, мысалға, көрдіңіздер ме, жолдан суретті көріп қалдық, суретті біз бояп кеттік, ашуы келді. Сол сияқты бағанағы ана поштадан келетін қағазында сондай қылып не істейді, соның барлығын істеп кете береміз ғой. Енді қанша миссия қалды бізде бұл жақта? Екі миссия қалды. Оның біреуі қазір істеп қойды, микроволновка. Біреуі қай жақта? Біреу не алуымыз керек? Бірдеңке алуымыз керек қой, достар. Көріп тұрсыздар ма сіздер? Нені көріп тұрмын мына жақта? А, мына жақта сабын алуымыз керек. Иә, ана қазір ол көтеріліп алсын, біз туалет, ванна жақтан сабынды алып алатын боламыз. Достар, осыдан кейін мен бұның бес, алтыншы сериясын да түсіремін. Одан кейін бірінші сезон аяқталатын болады. Екінші сезоны өте қызықты болады. Бұл кезде бұның подвалы да қосылады, жаңағы балкондері де қосылады, ит, шошқа деген сияқты өздерінің асырайтын жануарларына дейін қосылатын болады. Қызықтан өткізіп алмаңыздар. Қазір біз сабынды мына еденге істейтін боламыз. Өткізіп алмаңыздар. Өткізіп алмау үшін маған тіркеліп, қоңыраушаны басып, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Қазақ арнаны қолдап кетіңіздер, қазақша арнаны қолдап кетіңіздер. Иә, мінекей, құлап түсті. Осымен үшінші, төртінші бөлімдері осымен тәмам. Келесі бөлімдерін ұзатпай шығаратын боламын. Сау болыңыздар.